Армысыз кымбатты телекөрермен, Маңгыстау телеарнасының әдеттегідей тікелей эфирде төрлетіңіз бағдарламасы. Бүгінгі тақырыбымыз миф арқылы тарихты тану деп алып отырмыз. Әрине, миф, мифология дегенде бірден есімізге түсетіні Серікбол Қондыбай. Белгілі ғалым, мифолог, өлкетанушы, этнограф Серікбол Қондыбайдың туғанына биыл 55 жыл. Тағдыр тауқыметін тартып жатса да, қазаққа өшпес мұра қалдырған оның есімі мәңгілік жадымызда қалады. Ертең 14-ші наурыз Серікбол Қондыбайдың туған күні. Осыған орай мереке қарсаңында біз мифолог, өлкетанушы, этнограф ағамыздың туралы тақырып өрбітіп, оның еңбегін тілге тиек етуді ниет еттік. Ендеше студиямызға арнайы шақырылған қонақтармен таныс болыңыздар. Мұрат аға Ақмырзаев, өлкетанушы, Серікболтанушы деп айтсақ та артық айтпағанымыз, қош келдіңіз. Балсұлу Қондыбай, Серікбол Қондыбайдың апасы. Енді лауазымдарды көбірек айта берсе, Қазақстан Республикасының білім және мәдениет саласының үздігі, Мұнайлы ауданының құрметті азаматы. Студиямызға қош келдіңіздер. Түскі уақыт, қазір түскі астарын ішіп отырған көрермен болса, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Бүгін өте рухани байытын керемет тақырып болғалы тұр. Әрине, Серікболдың артында қалдырған рухани мол мұрасын тану үшін жасалған ғылыми тұжырымдардың парқын пайымдап, құндылық деңгейінің қаншалықты маңыздылығын сараптап жете түсінуі үшін ең алдымен осы мұраларды тудырушы Серікболдың өзінің кім екенін, оның азаматтық болмысын танып білуіміздің маңызы зор дейді Қойшығара Салғараұлы. Ендеше Серікбол ағамыздың қазір апамыздан сұраймыз, балалық шағы, мінезі, иә, дегенмен де еңбектеріне шолу жасап, Серікболтанушы ретінде Мұрат аға әңгіменің басын өзіңіз бастайық. Енді осы кездесулерде Серікбол туралы әңгімені көбінесе мен Серікболдың бір ұраны бар, өте мықты, батасы деуге де болады. Уа Тәңірім, қазақтың табысынан бұрын намысын қайтарып бере көр. Тәңірім, қазақты және Қазақстанды жарылқа деп. Бұл мынау эпопеясының бірінші томында берілген эпиграф. Осыдан Серікболдың кім екені өзі көрініп тұр. Осы әңгіменің өзінен азаматтығы, өрлігі, жанқиярлығы бәрі көрініп тұр. Енді ол туралы мына алғашқы кітаптарына Қырымбек Көшербаев сөз жазған екен. Сонысын қарап жіберейік. Тарих тереңге кетсе де нәрлі тамыр сияқты шыққан тегімізді, ұлттық болмысымызды, салт дәстүрімізді санамызға жеткізуші өткен ғасырлар мен бүгінгі күн арасында алтын көпір дейді тарих. Тарих адамзаттың рухани тұғыры, өткеннен ұлағат іздейтіндер үшін тарих ғұлама ұстаз. Енді Серікбол туралы осы жерде халқына, еліне, туған жеріне деген шексіз сүйіспеншілігінің арқасында Серікбол ғаламда ұлы ерлік жасап, өзінің сөзімен айтқанда 21-ші ғасырдағы қазақтың тіршілік ету кеңістігімен уақытын сақтап қалу үшін жаңа идеология, жаңа шежіре, жаңа миф жасалуы қажеттігін айқындап берді деп баға беріпті. Бұл енді ғалым адамдар, осы тілмен айналысқан адамдар. Сондықтан Серікболдың көп қамтыған мәселелері шексіз. Оны оқыған сайын тіпті мысалы бір несін бірнеше сөйлемі қатар тұрған кезде оқыған сайын басқа қырынан көріне береді. Жаңағы миф, география деп жатырмыз, экология деп жатырмыз, экономика деп жатырмыз. Оның ішінде салт дәстүріміз, ескі тарих, оның ішінде жаңағы лингвистика, тілдің түпкі түбірлері бойынша талдау. Бүкіл батыс еуропалық елдердегі олардың өздері үшін жасырын болған аңды көрсетіп, сол сөздің түпкі түбірінің түркілік екендігін мына арғы қазақтың солардың жадында қалып қойған генетикалық жад деп айтамыз. Соңғы кезде бұл мәселе көп қозғалып жүр. Генетикалық жадында қалып қойған, бірақ олар әлі түсіне қоймаған нәрселердің барлығын Серікбол айқындап берді. Сөйтіп жаңағы мифология дейтін 80 парақтық анықтамалық болды сол кезде, ал Серікбол одан 3 есе көп, 4 томдық арғы қазақ мифологиясы дейтін эпопея жазды. Енді осының ішінде арғы қазақ деген сөздің өзі бұл тамаша жаңалық. Біз енді айтып жүрміз ғой, ғұнды айтамыз, скифтерді айтамыз, астарды айтамыз, аландарды айтамыз, тағы-тағы жеке-жеке топтарды айтамыз. Әр кезеңде ілгері көштің
көшбасшы болгандарды. Шындығында солардың барлығының бойында көшпелілердің, яғни арғы қазақтың қалыптасуы жүрді. Сондықтан олардың барлығы біздің ата-бабамыз дейтін тұжырымды дәлелдеп айтып берді Серікбол. Енді Серікбол Қондыбайды шынымен де зиялы қауым қазақтың екінші шоқаны дейді екен. Өйткені оның ғұмыры тым қысқа болды. Бірақ бар өмірін қазақтың тарихы мен мәдениетін салт-санасын жаңғыртуға арнады. Оны түбегейлі зерттеуде аянбай еңбек етті. Енді Серікбол ағаның осы қысқа уақыт ішінде жарыққа шығарған еңбектерін, апа, өзіңіз алдымен шолу жасамас бұрын Серікбол ағамыздың өміріне қысқаша бір баяндама беріп өтсеңіз, көпшілік қауым бәрін жатқа білсе де, дегенмен де жас өспірімдер үшін, бізді көріп отқан жас көрермендер үшін де таныстырудың бір беті болсын. Енді былай айтқанда Серікболдың өмірі анау айтқандай таңғаларлықтай өмірі, біз қарапайым қазақтың баласының, қара баласының ауылда туып өскен, соның өмір тарихы басқа ерекшелігі жоқ. Бір ерекшелігі ол, енді біз отбасында 6 бала болдық, соның ең кенжесі Серікбол. Ол әкеміз қайтқанда іште қалған бала. Әкеміз 67-ші жылы 14-ші қазанда мына құрық деген ауылда өнерік болды. Папымның қайтқанына бүгін тура 5 ай деген күні, 14-ші наурыз күні Серікбол дүниеге келді. Біз бұрын Серікбол дүниеге келгенше 4 қыз 1 ұл едік отбасында. Сол Әбдіғапарға Серік болсын деп атын Серікбол қойдық. Енді шын мәнінде әкенің қайғысын бала талпынған сайын, еткен сайын ұмыттырған, бізге бір жаңа бір леп әкелген сондай бала болды. Өте тыныш, көп жыламайтын, салмақты сондай бала өсті. Енді басқа балдардан ерекшелігі, оның өмірге келгенде оның басында бір тал күміс шашы болды. Ақшаш дейміз ғой біз енді. Ақшаш дейміз ғой. Бір тал ақшаш болды дейміз. Өсігіндер енді оны әрден оқып қарап кетсең, күміс тал дейді екен. Сол бір тал күміс шашы болды. Сосын кәдімгі мына менің үлкен алақанымда үлкен еңбегі осындай болды. Бұл жылдан жастан асқаннан кейін ғана еңбегі қатты. Оғанға дейін оның басы бүйтіп бүлкілдеп тұратын. Біз қорқатынбыз ана. Біреудің қолы тиіп кетіп бірден өліп кете ма деп. Енді шын мәнінде өте сабырлы бала болды. Серікболдың құрсаққа бітуінің өзі де бір түс арқылы аян беріп келген екен. Сізді анаңызды жұбату үшін де айтылатын оқыған кітаптарыңыздың да осы бір Серікболдың ғұлама болуына да бір септігін тигізді деген. Мүмкін. Сұхбат берген екен. Мен ол кезде де апым жыламасын деп оқимын ғой, ана өзім 6-шы жас оқимын. Бар болғаны содан ана мектептің қасында кітапхана бар. Содан өзімнің шамам жете ме, жетпей ме, осы күндер қарап отырсам, шамам жетпейтін кітаптар әйтеуір қасыма бір келсе, ол бір батып айтқаннан кейін 40-ына жетпей баламыз ғой, енді қатты ұйықтап қаламыз. Бір оянсам шешем жылап жатқанын көріп қалдым да. Бұрын жаңағы әрқайсымыз әр жерде жататын адамдар, енді бәріміз бір үлкен бөлмеде жатамыз. Апым бір шетте жатады, мен бір шетте жатамын, қалған балдар ортада жатады. Сосын сол екеуміз әуелі біраз жылап алдық та, содан кейін 2-3 күн ойланып жүрдім апамды қалай жылатпаймын мен тіпті деп. Сол ойыма келген кітап оқу болды. Кітап өздігінен кітап оқымайды ғой сірә, ондай кезде кітап не алсын жұрт. Сосын кітапқа алып келіп, сосын жұрт балдардың бәрі ұйықтап қалғанда шамның жарығыменен, ол кезде бірде болады свет, бірде болмайды ералыда, шамның жарығымен жағып қойып, сосын кітап оқимын, қасыма бір кесе көжені қоямын, тамағым құрғаған кезде жаңағы көжені жұтып аламын да ары қарата оқи беремін. Сөйтіп біраз кітаптардың бетін адақтап шықтық кезінде. Сосын енді артынан өсігендер ойлайсың ғой, артынан біраз уақыт өткеннен кейін Серікболдың осындай болғаннан кейін отбасындағы балалардың мен үлкенімін, мен 12 жасымда қалғанмын, ал кішісі Серікбол. Серікбол мені сол ең жақын, ең қамқоршы ретінде қабылдады. Солай өттік өмірден. Серікбол солай өтті. Бірінші оның сөзі тек басыл қашан келеді. Мен енді ол 2 жасқа келгенде мен Қызылордаға оқуға кеттім, 8 бітіріп. Басыл қашан келеді, басу келген соң ол мен оқу бітіріп келгенше Түшбектің нағашы мамамның қолы, әжемнің қолында болды. Себебі анамыз күні бойы жұмыста, шетпенің басында. Сол жылы папам қайтқан соң
сразу бизди наашларым шитпей көчүрүп алып кетти, касымызда болуңдар деп. Энди баары сол жаңага анамыздын анасы койшудамай баарын мен карап отурайын, мен бийтейин. Жалгыз жумсуз жүргөндө балдар эсиз калат деген маанада көчүрүп алган кой. Сонда жаңагы анамыз мен окууга кетип калдым 8 бүтүрүндө. Анам күнү бою жумуста. Сосын ана кичкентай серп болду, әжем колун алган. Сонун колунда. Сосын энди бир аңызга, ауыз әдебиетке жакындыкты биринчи ишти жатып менин даусумду эстип, маган жаны жакын болгон чыгар. И сосын бир нерселерин баарын иштеген эстик дейди го, энди биз кайдан билейк? Солай кабылдаган чыгар деп ойлойм. Экинчиден, биздин үйдө мен айтып жүргөн жеримден себеби әжем нени жырды жакшы көрөтүн. Козу көрпеш, баян сулуу, сөгүздө кан барып атыр, кобуландып атыр. Алпамы сол жырлардын баары биздин үйдө пачкасы менен жататын. Ана бирөө сызылып калса новыйын келе берем, себеби мынау тыркылдап турсун, бирдеме болуп атыр дейт әжем сүйлейт. Болду, тапсырма айтылды деген сөз, бирди берилди деген сөз. Мен бир сондай шыдамсыз адаммын да. Сону бар алып келип, сол мамам таңертеңден кечке дейин тик малды коралап тастайт да, содан кийин жаңаны коюп коет. Үйдөн радиолор бар. Сону коюп коюп пластинканы серип болгон бир жагынан солду әвес болгон себеп болгон. Экинчиден жазда ауылга түшбекке кететинбиз баарыбыз. Мамамдын касына барабыз. Мама дейбиз әжемизде. Мамамдын касына барып баарыбыз өзүнүн бир кыз го, эми биз кыздан туудук. Улу өзүнүн колунда. Одан 7-8 баласы бар. Биздер алтаубыз баарыбыз мамамды орто калып бастасып менин жагына жатам, менин жагына жатам деп жатабыз. Сосын жаңа ак жылдыз, ак жылдыз, ак боз, көк боз дегендерди неше түрлү аңыздарды аспан карап бирдемелерди айтат. Мамам шаршамас экен дейбиз өзүбүзчө. Каникулга барганда көмөктөсөбүз. Бирден бир сол себеп болгон Батима Рүшен кызы дейтин менин агаш әжем. Сол кыз себепчи болду. Бир жагынан мен де себепчи болгон чыгармын. Энди билмейм. Сосын энди бала болуп эч качан ол энди мектепке энди мен ол 6 жашка келгенде мен ауылга окуу бүтүрүп келдим. Келгенден кийин сыра келди. Арманым баягы балсуудун окуу бүтүрүп келүү. Бүтүрүп келдим, үйгө келдим. Содан кийин ол уже жазуу жазып, биринчи класска барганда ол түгөл окуп, жазууларды жазып, математикадан эсеп чыгарып, солай болуп барды. Өтө катты дайындык менен барды. Себеби оган тек көрсөтсөң болду, ул өзү менен өзү ар катуу жумушун жасай берет. Биз муну мынтип жаңа сен окуу деген ондай нерсе болуп көргөн жок бизде. Содан кийин биринчи класска касымызда Исабергенов Кенжегул дейтин Улуу Отан согушунун ардагери үлкөн киши баштауыш класста сол биринчи класска барды. Жана үйдө нагашымдын баласы менен экөө бир класста окуйт, Рахат деген. Экөө эч качан бирге мектепке барып бирге келмейт. А Серикбол міндетті түрде ағай мен барат, ағай менен келет. Ағай Серикболдун несин портфелин ұстап келет, келген экөө бир тегин әңгімеде келе атат да, ойлаймыз, не айтады екен деп. Сол ана үйде отбасында айтып қояды екен жаңа. Ай мына тәрбиенің баласынан түбінде бірдеме шығады. Бас қондырсы бөлек деп жаңа сөйтіп айтып отырады екен. Енді я Серікбол ағамыздың ішкі жан дүниесі көп адам үшін жұмбақ болды. Сіз қалай түсіндіңіз бауырыңызды? Ол көп сөйлемейді. Бір екі ауыз жаңағы мысалы мынандай кітап әкел деп те артқы жағынан ғана айтқан шығар. Ал былай жаңағы тақырыпты айтады. Осындай тақырыпта қазір бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын деп жазып жатырмын, ана тақырыпты қозғап жатырмын деп жазған кезде мен уже ойлап отырамын да деп. Сосын ұлы сөз ұяттық жоқ. Біреудің сол кезде ана білім деген, знание деген журналдарды кезінде жұртта жазып жазғанда соны жұрттың барлығы далаға лақтырды ғой. Далаға лақтырды деп үйлеріне туалетке барсаң жаңағы туалеттің ішінде уже пайдалануға қойып қояды да. Соны жаңағы тіп сол жерде отырып жаңағы бәрін парақтаймын. Серік бола қажеті бар ма жаңағы не жыртып аламын не сол күйінде салып аламын уже маған белгілі серік бол не тақырыпты қозғап жатқанын тем более ауырып жатқаннан кейін жанталасып сол 95-те ол құлады 96-та сыра жатырды сол 96-ның қысында декабрінде мен москвадан оған компьютер алып бердім ол кезде маңғыстауда вообще жоқпыз маңғыстаудан осы жерден ақтауға алғашқы келіп сатылып жатқан нелерден соны ана Юрий Геннадьевич деген кісі менен танысып жағдайымды айтып ол кісі сол москвадан әкеп берді даже самоучитель менен
қалай үйренуге болатындығын. Сосын үнемі маған телефон соғып тұрсын деп телефонмен беріп, сол арқылы уже 97-ден бастап, Серікболда уже қол жазба деген болған жоқ, Серікболда болса уже түгел компьютерге жазылған. А оның өзі артынан бізге көп оңай болды. Оның өзіне де жұмысының ілгерілеуіне көп ықпал етті. Мойымда, басымда көп дүние жатыр, бірақ соған уақыт таппай жүрмін деген екен. Арбаға танылмас бұрын. Мұғалім болып жұмыс жасап жүрген. Ол айтып жүрген сол арбаға танылғаннан кейін біз енді сүйдіп өзінің сөзімен жұбаттық қой. Өзімен сен баяғыда сүйдіп жүретін едің қой өзің. Енді бір Алланың берген саған бір жағы бейнеттігі шығар. Екіншісі осы жұмысты жасасын деп беріп қойған мүмкіндігі шығар деп. Сен енді Алланың ісіне мойынсұнды ғой. Мұрат аға енді осы Серікболдың еңбектері орыс шетел тілдеріне, ағылшын тілдеріне аударылған екен. Толықтай ақпарат беріп өтсеңіз, мына кітаптарына шолу жасасақ, қарапайым оқушыға оны кітаптарын оқу аса жеңіл емес екен. Ол еңбектерді түсіну үшін, ұғыну үшін адамда қандай білім, базалық білім қажет болуы керек. Енді мен бір неден бастайын. Сол алғашқы ғалымдар келген кезде шетпеде үйге бардық. Мен де болдым сол барған адамдардың ішінде. Содан ағарған тип шығатын болдық қой. Шығып келатырмыз. Қойшы қарағы тұрып қалды да. Себебі есікке жақындаған жерде кітап сөресі тұрды. Мынандай бес осы мына стеллаж сияқты бес стеллаж бар. Толып тұр сол дейтін. Содан енді мен қалып қойдым іште, енді одан кейін шығуым керек. Сонда жаңағы батырлар жырын сипап жүр бүйтіп. Батырлар жыры түгел 5-6 томдық па? Сол түгел бар. Ертегілер. Соларды сипап жүріп бір уақыт маған қарап. Осылардың ішінде соншама тарих, соншама дерек жатқан әр күнге дейін біз түсінбеппіз ғой деп сөйледі да. Енді соның несі, мына жалпы бізден енді ілгерілігі жоқ болғанмен еуропалық білімде қазіргі кезде сол бала іште болған кезде әсіресе ер адамның дауысын жақсы естиді деп айтылады. Анау күмбірлеп өзінің сазымен солай естіледі. Балсұлудың жаңағы оқыған кездегі дауысы ол сол кезде естіп жатыр да, сол адамның психологиясының қалыптасуына. Сол артынан дүниеге келгеннен кейін де сол қызығушылығын жалғастырған сол алғашқы кездегі іштегі тәрбие. Себебі ол аура сондай болды. Күнде оқиды. Соның ішінде батырлар жыры дейтін. Біздің кезімізде мына қазіргідей техника болған жоқ та, патефон болды. Сол патефонның инесін егеуге отырамыз, осын жерде бұрап беруге отырамыз, осын жерде жаңағы дискіден басып айтпақшы сызылып қалған шайты бір ойнатады ғой. Кешке қарай ол бір үлкен мереке сияқты болатын еді. Текеметті жайып тастап, сол неше үй бар, соның бәрі сол жерге жиналып тыңдайтын еді. Енді сол тәрбие қазір кемшін болып жатыр да, қазіргі балаларда сол тәрбие жоқ. Ал сондықтан да сонда естіп өскен, кітапты көріп өскен Серікбол соған кіріп, соның ішіндегі жұмбақтардың барлығын бірте-бірте шығарды. Оның ішінде ең бірінші жаңағы топонимика дейміз, жер атаулары, су атаулары, тағы басқа. Себебі ол мамандығына сәйкес, геоморфолог қой. Соған байланысты содан көтеріле келе, сол атаулардың көбі шет тілде сол күйінде қалыптасып қалғандығын дәлелдеді. Шет тілдегі сол атаулардың атында жаңағы ішінде ыңы бар, тағы басқа атаулар. Себебі қазіргі дейін мысалы алгебра араб тіліндікі, геометрия араб тіліндікі, физика араб тілінен шыққан. Сосын барып Греция латындар арқылы, римдіктер арқылы Европаға таралған. Ал ол сол арабтардың тұрған жерінде, Египеттің, Шумердің жерінде біздің ата бабаларымыз көшпелілер төрт рет болған. Соны ол арғы қазақ мифологиясын түсіндірген кезде түсіндіреді да. Себебі Шумердің сөздері 1, 2, 3 санаулары көптеген айтқан әңгімелерінің барлығы таза қазақша сақталған. Енді қазіргі кезге дейін мына еуропалықтар зерттеген кезде үлкен қателесетін себебі біздің қазақта бар дыбыстар еуропалықтарда жоқ. Бар болғаны 5 дауысты дыбыстар. А бізде 10-нан астам. Соған сәйкес сөздің мағынасы өзгереді. Соны ана ағылшын тіліндегі, неміс тіліндегі, фин тіліндегі ненің ішінен тауып шығарды ғой Серікбол. Содан барып арғы қазақ мифологиясы деп атады ғой. Сонда бұл жаңа лингвистикалық негіз дейтін осы алғашқы кезде, алғашқы конференцияда
мектепті лингвистикалық мифология мектебіне ашамыз деген ұсыныс болған бізден. Осы мына қазіргі Серікбол атындағы мектепті. Енді ол түбінде солай болып ашылатын шығар. Себебі бүкіл еңбегінің фундаменті тіл, дыбыс. Осыдан барады да ол жан жаққа таралады. Енді еңбектерінің өзі сол Серікболдың ойының дамуын көрсетеді де. Бірінші ол Маман есебінде Маңғыстау географиясын жазды. Одан кейін алғашқы сөздігін жазды орыс тілінде. Жеке сөздердің талдауын жазды. Содан кейін барды да бірте-бірте жаңағы гипербореяға түсті. Ең соңында Есен қазаққа түсті. Оның арасында жаңағы төрт кітап арғы қазақ мифологиясын жеке-жеке талдап шықты да. Бұл білмеймін енді бір елдің ғылым академиясы істей алатын зат емес. Ал осы жерде бір не келтіре кетейін. Мысалы. Бізде Құранда 96-шы сүреде бұл ең бірінші түскен сүре. Сүрелердің көзі мына қазір кітапта жазылған сол күйінде. Себебі жинаған ғой. Негізі Құран деген сөз қазақтың сөзі. Парақтарды жинап-жинап алған, сосын реттеп орналастырған, сосын барып енді өзгермейді деп Құран күйінде шығарған. Құралған нәрсе. Сосын енді құралған кезде анау ұзындарын алдына жіберген, қысқаларын арты жағына жіберген түрлері болған. Соның ішінде ең бірінші түскен сүре көктен нөмірі бірінші түскен сүре. Бұл ғабаса деп аталады. Немесе қазақша жалқыл мынандай көпіршік деген неге келеді да, мағынаға келеді ғабаса дегеннің өзі. Сол ұрықтың алғашқы пайда болуы жөніндегі Құранның басынан бастайды. Сонда адамзаттың пайда болуы бойынша Құранның өзінің түсінігі ретінде де сол даму бар. Мына Евгения Порохова дейміз, немесе Иман ханым дейміз, сол кісі бұны өте қатты талқылайды да. Себебі қалам дейтін сөз бар. Бізде де әлі қалам. Сол қаламды әрбір адамға беріледі дейді. Және сол қалам арқылы әр адамның жүрегіне оны адамзат пайда болған жаңа ұрықтан пайда болып өсіп, санасы көбейіп, үлкен дамыған адам болғанша не болды, соның барлық жүрекке Алла тағала қаламмен жазады дейді. Енді соны көру, соны түсіну, соны жеткізу ол Серікбол сияқты адамға қандай тән. Себебі Серікболдың жазғандарын қарап отырсаң, адамның ой жетпейтін жерлері бар. Неліктен ол сол жүректегі жазуды, сол қаламмен жазылған жазуды түсініп оқып шығара алды. Сондықтан да оның кітаптары сондай өте терең, көп мағыналы, көп ғылым салаларын қамтиды, ғылым мен ғылымның арасындағы тоғыстарды қамтиды. Кейбір адамдар айтады, әңгімемізді бөлейін де, кейбір адамдар айтады, мынандай нәрсені жазу мүмкін емес дейді да. Бұл берілген, бұндай нәрсені жазу мүмкін емес. Адам баласының аяқ басып жерде жүрген адамның мынандай кітапты жазу мүмкін емес дейді да. Сонда бұл Серікболға не жаңағы біреулер құлағына сыбырлаған жоқ па деп менен сұрайды енді домалас болады. Сондай дүние тылсым күш бар емес пе? Тылсым күш бар, сол сөйтіп сыбырлаған жоқ па? Мен айтамын, мен сіздерге өйтіп өтірік айта алмаймын, себебі маған сыбырлады деп ешқашан Серікбол айтқан жоқ. Емес. Мен құлағыма бүйтіп айтып жатыр деп айтса мен айтар едім ғой, оның не жасыратыны бар? Кезге адамға сыбырламайды, ол маған сыбырласа көрмейсіз бе? Ешкімге сыбырлап жатқан жоқ. Жалғыз соған сыбырлап жатқан болады. Сонда айтар едім, мен сөйтіп таңдап алған, соған сыбырлайды деп. А ол, мен ойлаймын, ана действительно көкіректегі нәрсе ұйықтатпайтын да болуы мүмкін. Себебі Серікбол жатарын алдында міндетті түрде апама менің блокнотымды ұмытпай қасыма қоюды дейді. Блокнот, ручка міндетті түрде қасында тұрады, сол екі бетінен жатады ғой енді. Сол арасында сол ой түсе ме, басқа жақтан сигнал ала ма, оны мен білмеймін ғой енді. Бірақ ол өзі де сол басыма түсті деп қабылдайтын болу керек. Ойды да. Қаламға. Иә. Сосын сол ойды ұмытып қалмаймын деп таңертеңге дейін соны түртіп тастайды. Түртіп тастайды, сосын таңертең оны арға тұрады. Мысалы ондай нәрсе кейде бәрімізде де болады. Бір күні бойы жан таласып, бір сценарий бірдеме жазып, мәдениет саласында жүрген соң жүгіріп жүгіріп аласың да, бір ұйықтап тұрғаннан кейін ойыңа бірдеңе түседі. Мә деп дедектеп. Орнына бара қояды. Мә дедектеп барып бірдемені түрте салып менде. Сол күлемін ғой мен. Сонда Серікболға өзім соны өзім істегеннен кейін барып ойлаймын, Серікболға да түнде бір ұйықтағаннан кейін ойына бірдеме қиқым түсетін болды ау, сол бір ой келе ма,
Sonra sosun yazıp atın. Aytpese oylaydı ne man? Ekpeten jatır onu yazbaydı o tünde bärbir. Turup kompüterge yazat. O bloknot nege kerek eken dep. Şın mäninde endi osı gündör oylaym ol. Действительно демалган кезде мый өзүнөн өзү жүрөктөн кабар барама энди аны кайдан билейин? Сол түртүп коймаса, түртүп коймаса, бул таңертең ойгонгондон кийин кол көйүндө түшпөйт. Маселе мындай маселеде. Мисалы, биздин кезибиз коммунисттик кез го эле. Бүкүл кылым Европада да, Америкада да, эсеси орусларда экиге бөлүнүп, жаратылсан дейтин бөлөк, гуманитарлык, мисалы, тил, эдебият, өнөр дейтин бөлөк. Сосын жерде сонун ичинде жанагы диннин катысы бар кылымдар атеизм болду го. Ол типти окутулган да жок, айтылган да жок, айтууга тыйым салды, дагы солай болду да. А Серик болду сол эки кылымды тутас карайт. Бириктирет. Адамды үч жагдайда: о дүйнөдөгү, адам күйүндөгү, сосын жалпы пенделик тирликтеги күйүндө деп бөлүп карайт да. Булай караганда энди атеисттик деп айтуудун өзү кыйын. А бирок сол адамдын жаны, себеп ол адам азамат, ол казактын өкүлү, ол жанагы партиянын мүшөсү менен мүшөсү эмеспи, комсомол ба, комсомол эмеспи. Оган катысыз онун боюнда санада көп нерселер бар да. Жанагыдай толгонган кезде соларды курастырат, мисалы үчүн, мына гуманитарлыктан мынау, неден жаратылсаңда мынау, бул бир зат экен. Дейтин кортунуларга келет да. Сол жанагы философиялык негиз осунун барлыгын тутастыгын. Жалпы жаратылыштын тутастыгы. Мунун көзүн чыгарган нелер бар? А көрөсүн дейтин, көрүлмөс дейтин, өтө адамы сол мағынасын беретін сөздер бар да. Осылардың барлығы ол Серик болдың сол бірте-бірте көтеріліп сол биік шыңға шығатын сатылары. Енді Балсылуда айтып кетті ғой, дегенмен тағы айтқан не болмас. Сол енді талай ғалымдар мен конференциялардың көпшілігінде болды. Ең соңында жаңағы біріге тамақ ішіп әңгімелесіп отырған кезде ия Алла тағала оны осы миссиясын орындау үшін жатқызды деген түсінік ол кәдімгі 100% қабылданған ғалымдардың арасында. Әсіресе қолдайтын ғалымдар бірден қабылдап кетті. Ал енді қосылып жатқандар бар, біздің айтып жүргеніміз қате екен деп. Сондай неде қазір енді зерттеліп көп неде жүріп жатыр. Ең бірінші тамаша аударманы жасаған Зира Наурызбай орыс тілінде аударды. Иә. Өте тамаша аударды. 26 минуттық кино да шыққан екен. Иә, қысқа-қысқа жеке нелер бар да, қысқа нелер. Сосын енді ағылшын тіліне аудару дейтін жалпы жүріп жатыр. Арғазақ мифологиясын біз уже бірінші томын бітірдік, бір кітабын, екінші кітабын биыл ақшасы қаржысы аударылып қазір бастап жатыр. Быйыл Алла қаласа қолымызға осы түрік тіліндегі 4 том қолымызға түседі. Біз бастап кеттік оны. Енді арғы қазақ мифологиясы мына көріп отқан көрермен болса, қызығушылық танытып отырған шығар оқуға, иә? Шолу жасайықшы кітап. Танытуға тиісті, себебі енді жаңа айтып кеттік қой, қазір кемшілік болып тұрған нәрсе аңыздарды, ертегілерді, жырларды балаларға жеткізу қиын да. Олар қарамайды. Телевизордан қарайды, соткадан қарайды. Сонымен олардың жаңағы серп бұл сияқты бір өзі түйін шығаратын жағдайға келіп жатқан. Сондықтан не істеу керек? Балаларды соған тәрбиелеу керек, оқуға тәрбиелеу керек, кітаптан алу керек, кітапты оқу керек. Ол бізде болған нәрсе жаңағы әженің айтатын әңгімесі, бесіктің қасында отырып, бесік жырынан бастап, атасының айтатын әңгімесі, елдің ішіндегі әңгімелер, оның әсіресе мысалы шешендік сөздер, айтыс. Бұлар дейтін үлкен өнер ғой. Тек қана неге қазаққа тән? Себебі қазақтағы дауыстылардың көптігінен. Сондықтан да мысалы үшін түріктер жалпы түріктік тіл қазақ тілі болу керек дейтін шешім қабылдады. Сондықтан біз бұл мәселені насихаттауды одан арғы жүргізуіміз керек. Керек. Ұлттық рухымызды көтеретін керемет әңгіме болып жатыр. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде өтіп жатқан, естеріңізге сала кетейік, келген қонақтарымызға сұрақтарыңыз болса, ұсыныстарыңыз болса, мархабат, тікелей эфирге мінекей хабарласуға мүмкіндік бар, немесе хабарлама WhatsApp арқылы хабарлама жолдасаңыздар, мен міндетті түрде тікелей эфирде оқып беретін боламын. Мен байқамай қалыппын, қазір тағы да қара жібейін. Иә, осы өткен бір сұхбаттарыңызда айналайын сәукеле сөздеріне шолу жасаған едіңіз. Өте керемет эфир болған еді. Біз білмейтін талай сөздер бар ғой, Серік болғанымыздың зерттеп кеткен. Оны қай кітаптардан аламыз деген екен. 87-50.
байланысты. Бир рахмет сурагыңызга. Энди ул я осыган дей айтып отурмун го эфирге дейин. Биринчи балалар туралы балалар ар казак мифологиясын окуп, ондан түшүнүк алат деп айта албайм, себеби онун мугалими де түшүндүрө албайт. Себеби мугалимди дайындайтын мына бизде өрлөө орталыгы деген бар. Бул республикага карайт. Сонтан булар солардын багдарламасынан чыга албайт да. Жергиликти материалдарды пайдаланып, жергиликти мамандарды пайдаланып, осындай нерселерди колго ала албай отур. Колдору байлаулуу. Сосын экинчиден, бул Серикболдун 18 жылкы биринчи халкаралык конференциянын багдарламасында байыркы казак дүйнө таанымы деген, дүйнө таанымдын негиздери деген энциклопедиялык жыйнак чыгардык. Сол ана 4 томдукту үзүп-үзүп, кыска-кыска кылып, нуска-нуска кылып алып, иши қосымша редакциядан тағы сол сөздерге қосымша мағлұмат беретін үлкен жинақ шықты. Міне осы кітапты оқу арқылы, оның ішінде бәрі қысқаша берілген. Серікболдың 10 бет, 20 бет жазылғанын, көрсе бір-екі бетпен ғана түйінді-түйінділерін алып, мына жас оқырмандарды таныстыру үшін сондай кітап шықты. Енді ол кітапты менен алуға болады. Сосын екінші жаңағы Серікболды әлем деп жаңағы айтып жатырмыз ғой, бүкіл ғұмырды адамзат пендесін дейсін үшке бөліп тастаған ғой Серікбол. Төменгі дүние, ортаңғы дүние, жоғарғы дүние. Осылардың әрқайсысында да бәрі адамға қатысты да. Орта дүниеде жүріп, адам бүйтіп шалқып бәрін көріп біліп жүрсең де, мына жақта жатқан бабаларың бар, олардың ұрқы бар. Жоғарға барасың, ол жақта ұрқ бар. Көрілмес бізге көрілмей тұрған. Солардың барлығы бүйтіп кеткен кезде, мысалы музейге барса, сол бойда бәрін түсініп кетпеген менен, ана өздерінің тиісті кейіпкерлер әр дүниенің тұрған кезде деген бір ойға келеді. Бір өкінішке орай, мысалы шетпедегі Серікболдың мемориалдық музейіне Ақтаудан орыс мектептерінің балалары барса, музейдің қызметкерлері айтады. Орыс мектептің қазағы болсын, орыс болсын балалар келсе, міндетті түрде артынан солар ата-аналармен тағы келеді дейді. Қызығушылық жоғары, яғни барғанда ата-ана баладан не көрдің, не қызық бар екен деп сосын баласының желпініп ана көргендерін бәрін бүйтіп айтып тұрған кезде біз де барып көріп көрейік дейтін болып тұр ғой ата ана. Сосын алады да келіп көреді. Ана ғылыми жұмыс жасап мен айналысып жүрген қазір облыста қаншама бала бар, солардың барлығы ата аналары дейтін неше рет барып басына барып Серікболды зиярат етіп музейіне барып мінердегі 22-ші мектептегі музейге барып түсінік алып сөйтіп шығып жүр да, ана қай балада қызығушылық бар, ата ана соны қолдау керек. Сол кезде өзі де қызығады, бала да қызығады, басқаша әсер де болады да. Енді шетелдіктердің қазір уже новайлап мойындап болды ғой, кеше тек қана Серікболға қатысты емес, археологияға қатысты мына бізде қорық, облыстық қорықтың ұйымдастырған мәдениет басқармасына қарасты былтыр жыл аяғында үлкен халықаралық конференция болды. Осы түрік әлемінен біраз ғалымдар келді. Олар жаңағы Мәкең айтқан негізгі тіршіліктің, алғашқы тіршіліктің орны осы Маңғыстау деп мойындады. Серікбол сол Маңғыстауды енді өзі де жазып қояды, жаңағы өзім мен маңғыстаулық болған соң бұл тек өзінің жеріне тарта берді деп айтуларыңыз мүмкін, солай қабылдауыңыз мүмкін, бірақ сонда да зейін салып тыңдаңыз, аяғына дейін оқыңыз, өзіңізді ожарамал. Жаңағы ғалымдардың кез келгенімен енді біз 5 республикалық, 3 халықаралық конференция өткіздік та, ананың барысында конференцияның басында жаңағыдай баяндама енді ресми түрде өтеді, сосын артынан сұхбаттасу болады ғой, өзара отырып. Сол күнде бәрі айтады ғой, тіпті Серікболды мойындамау мүмкін емес депті. Біреулер айтады, Серікбол ол 5000 емес, біздің 8000 жылғы кейінге ары қазағымызға сол жаққа дейін алып барады зерттеп дейді. Біздің көп нәрсеміз ұмыт қалған екен ғой, біздер неғып жүргеніміз, біз лағып кеткен екенбіз, біз бүйткен екенбіз. Енді өмір өзі Серікбол 2000 жылға дейін 6 кітап шықты. Гипербореяны жазып болғаннан кейін кішкене кідірді де, сосын айтты мен болдым, мен енді ешкімнен пікір күтпеймін деді. Себебі ол ғылыми ортадан пікір күтті. Ой, мына жерің дұрыс емес, мына жерің былай деп айтады деп күтті, бірақ ешкім ештеңе деген жоқ. Деген бұл дегеніміз одан артық. Өздерінің мысалы ғалымдар қалай ғалым болды? Жалған ғылым арқылы ғалым болды да, кандидат болды, доктор болды, соны қорғады. Сол күйінде ғой. Енді Серікболды мойындаса, олар өзінің несінен түгел бас тартатын жағдай болды да. Қазір бас тартып жатқандар да бар. Енді мына көрерменге үлкен рахмет айтқым келіп отыр. Себебі шындығында да
кез келген нерсенин байыбына баруу үчүн жеке сөздөргө токтолуу керек. Серикболду дал солай баштаган. Онун биринчи китабы болсо мифология кыретин кездеги биринчи китабы краткий словарь. Казак мифологиясына кирсе. Иә. Кирсе, сол тек гана сөздүктөн башталат да. Сөздүктө бөлөдү, аспандык, айлы, тагы-тагы сол неге сейкес бөлүп жеке сөздөрдөн баштап талдайт. А кийин бар сол жеке сөздөр аркылуу сол сөздөрдөн туундайтын сөздөргө түгөл. Не берет? Анықтама берген. Анықтама берген. Себебі оның өте мықты жаңа лингвистикалық несі бар, кестесі бар. Ең бірінші ың тұр. Ың. Иә. Ың тұр. Сосын ол ыңдан иге, ыңнан кге, ыңнан басқа дауыссыз әріптерге қалай айналатындығын схемасын жасаған. А сосын барады да ыңды амен қосып. Аң-ңа. Бүкіл қазақтың дауыс дыбыстарына қосқан кезде жаңағы түпкі түбірлері аналардың сөйлеген ың мысалы үшін ыңыр ивнинг деп ағылшынша тағы басқада да сол ың арқылы басталады ың арқылы айтылады соған ол содан кейін лингвистикалық негіз арқылы шыққан енді осыны білу үшін міне өте тамаша сұрақ сол кілттік сөздердің не екенін білу керек түпкінің иә сөздің түпкі түпкі түбірдің сосын енді жаңағы бір қосымша екі қосымша жалғау бірдеңемен ол өзгере береді ғой енді от ана ата тәңір ие тағы сол себебі көптеген мысалы орхон енисей жазбасын талдаған кезде оны оқыған кезде тәңір дейтін сөз арқылы оқыды немесе анау египетте клеопатра дейтін сөз арқылы оқыды көп кездесетін сөздер арқылы шумердің еңбектерін жазғызды гилгамеш немесе билгамес арқылы қалғандарына жетті энкиду тағы сол негізгі сөздер арқылы міне осы сол негізгі сөздерге барып тірейді сосын жүріп мына сөз мынадан келді бірнеше демен осы лингвистикалық талдауы барып жаңағы кейбір сөздердің басқа қырынан бізге танысып жүрген сөздер бар мысалы үшін нага нагашы ар жағындағы сөздің бұтарлап келген кезде нағашы дейтін ненің түпкі бастамасы екендігін айтады ондай сөздер көп жаңағы айтып отырған жаңағы сәукеле сәукеле мәселен иә тағы басқа сияқтылардың барлығы сол арқылы мына мозаика дейтін сөз бар да ұсақ моншақтардан түрлі ою жасайтын сурет шығаратын бұл серікбол сол орыс тілінен басқа кітаптардан алғашқы зерттеушілердің кітаптарынан мына советтік коммунистік атеистік бағытқа енбей қалған сөздерді тауып алып сол арқылы барып құрастырады жоғары қарай сөйтеді де алғашқы адамның жалпы ғылымның дамуында бірінші мифология тұр одан кейін религия дін тұр одан кейін барып қазіргі ғылым салалары тұр ал өкініштісі сол ғылым салаларын әрқайсысын бұтарлап жеке жеке физика бөлек математика бөлек қылып бытыратып жібергендігінде ал серікболдың ойында ол не қылады солардың барлығынан топтасып келіп шыққанда толық түсінікті болып кескін шығады оның схемасы бар шоғым дейтін мына конустың несі сегіз қырлы конус төрт қырлы конус тағы сол сияқты сол арқылы жаңағы әрбір әріптен кейінгі әріптерді қойған кезде өзінен өзі түпкі қазақтық дей түркілік дейміз себебі жалпы халыққа түсінікті болу үшін немесе арғы қазақтық негіз шығады да соны талдап түсіндіріп береді енді осы мифологияны сараптауда олжас сүлейменовтің еңбектерін сүйіп оқыт деген екенсіз бір енді себебі осы мынау алғашқы еңбек қой басқа орыс тілді еңбектердегі орыс тілдегі еңбектердегі арғы қазақтық деп айта берейік серік болса немесе дей түркілік сөздердің бірінші қадамын жасаған олжас себебі бүкіл орыс халқының ең алғашқы эпос деп айтуымызға болады дастан оны жазған шындығында біздің көшпелілердің ғалымы екен аты жөні сақталған суреті сақталған эрмитажда мына ғұмар жырау деген сияқты адамның шығарған екен себебі оның сөзінде жаңағы мыңнан астам қазақтың сөздері өріп жүр да бай би немене тағы да бүкіл өшім тіршілікті қамтитын тұрмысты қамтитын сөздер ішінде өте көп осыны барды да сол бүкіл
енді бұл жаңағы кейіп Русь сол жерде болған шыққан нәрсе алғашқа. Задончина деп аталды, немесе Игрополь полк туралы сөз деп аталды, бірақ бірінің бірін қайталайтын елдерде. Сондықтан да мысалы ол алғашқы кезде қатты қуғындалды. Бұл алғашқы сүрен салған олжас болды. Ал енді одан да терең бойлаған ол әрине серік болды. Оны тіпті мысалы Шоқанмен де олжаспен де салыстыруға келмейді, ол басқа. Мифтің атасы, ары қазақ мифологиясының атасы серік болды. Шоқан ол этнограф. Тек қана зерттеуші, таратушы, бірақ оның мүмкіндігі көп болды да. Францияда шықты алғашқы ана жорықтары, жүрген жерлері. Ол суреттеуші ғана болды. Серік бол сол суреттеуден тамырына дейін барып жіберіп қайта көтеріп анализ мифтік ғылымды сараптамасы ар қазақ мифінің ғылымын жасап шықты толықтай. Бұл өте тамаша ол жетістігі. Мына бірінші конференция қатысқан кім Қытайдан қатысты Бейжің университетін бітірген докторы сол жақтың Талдаубек Әшімхан деген жігіт сол айтады ғой. Мен Серікболдың мына ар қазақ мифологиясын қолыма алғанда неше күн жылағанымды өзім білмеймін деп. Мынау біздің айта алмай сөздеріміздің барлығы мына жерде тұр ғой дейді біріншіден. Екіншіден өзіміздің қазақтың қарапайым сөзімен мынандай ғылыми еңбек жазуға болатындығын дәлелдеп бергеніне риза болдым дейді да. Соған кәдімгі дейтін неше күн көзімнің жасы тұрмай риза болғанына кәдімгі шалқып жүрдім дейді. Сөйтіп бізді қарап отырсаң дейді, қазір қанша ғылыми еңбектерді Қазақстаннан шыққан еңбектің бәрін аламын, оқимын, танысамын дейді, бірақ барлығының ішінде міндетті түрде орысқа сүйену, орыстардың терминдерін пайдалану, соларға қарай соларды сөзбе сөз аудару деген жоқ та, бірақ арғы түп тереңімен қазақтың өзінің төл сөзі жоқ дейді. Мынау төл сөзбенен мынандай еңбек жазу деген ақылыма сыймайды деп жаңағы өзі таңбады ғой. Негізінде Серікбол өмір жеткенде 8 томдық жазам деп жоспарлап еді. Бірақ жеткені сол 4 томдағы болды енді. Оның 8 том деп бірден айтқаны 8 том еді. Менің бұл кітабым 8 том болады. Оған баратын еді. Себебі оны талдай алмай қалған тақырыбы көп. Себебі ол кезде интернет жоқ. Ешқандай шетпеде интернет деген атымен жоқ. Қай жылдар барғанын білмеймін. Әйтеуір Серік болып кеткенше интернет барған жоқ. 2004 жылы компьютер барған болса, интернетке жалған. Сонда мен айтамын, сол Серікболдың бір жағынан ана ойының шашыратып алмай, интернет болмағанда дұрыс болған екен ау деп. Себебінде жаңа Алматыдан жылда 20 шақты кітап арқалап келем. Алғашқы кезде бәрін әкеліп тастайын, бүгін тек мен саған Алматыдан мынандай кітап мақтаным ғой енді. Ал Иманғали Тасмағамбетов ағамыз Алматыға көшіп кіріп алайын деген ұсыныстар жасаған екен, бірақ жасады. Бармайды. Онда қалғанды жөн көрді. Неліктен? Бармаймын деді. Осы Маңғыстаудың киесі. Маған жоқ, мен топырақтан ұзаққа кетпеймін біріншіден. Екіншіден ол жаққа барсам, маған тыныштық болмай қалады. Маза бермейтін адам көбейеді. Ең бастысы мен анама жайсыз болады ол жақ дейді. Мына жерде біздер енді күнде кешке телефон соққанымыз ғой, апта сайын ауылға барып тұрамыз ғой енді. Үйде қасында бір қыз бар, қалғанымыз қаладамыз. Апта сайын кезек кетіп барып тұрамыз. Жаңағы Күнсұл деген апасы Серік бол манты жақсы көреді деп мантыларды дайындап бәрін салып пермендерін дайындап салаттарын үйтіп бүйтіп кетеді. Мен енді ондай затты жасай алмаймын, себебі кухняға көп әуестігім жоқ. Мен аяқпын. Мен жаңағы Серік болдың кітабын іздеймін, соған спонсор іздеймін, анаумен сөйлесемін, мынау сөйлесемін, біреуіне қуанып шығамын, біреуінен ренжіп шығамын. Қалай болғанда да әйтеуір сол сала, содан басқа шаруам жоқ менің. Енді үкіметтің жұмысы өз отбасымның тірлігі өз алдына ғой. Әрқайсымыздың бөліп алған миссияларымыз бар. Соның барлығы мысалға анамызға поддержка. Күнде кешкісі біреуіміз телефон соқпай қалсақ, маған соғады, анау маған бүгін Әбдіғапар телефон соққан жоқ. Себебі отчет беріп тұру керек та, бәріміз бүйтіп жатырмыз. Сондай байланыстардың барлығына күнделікті барып кетулерімізге қиын болады деп ойлаған шығар. Бірінші атымның жағдайын ойлады ол. Сосын екінші жерін сол артқы жағынан да мына енді туған жердің әрбір мына тасы, қазір Маңғыстаудың әрбір тасы бір тарих дейміз ғой. Бүгін киелі жерден де кеткісі келмеген осы бір зерттеуіне. Ол сірә солай, ол Маңғыстауға ештеңе етпейді ғой. Біз жаңағы анда курортқа барып келдік, біз де барып келдік деген деп айтуға, барып жүрген жерлерің біздің Маңғыстаудың қасында түкке тұрмайтын жер ғой.
деп. Біздің әр тасымызды бүйтіп шертіп қалсаң, тарих қой. Аңыз ғой тұрған. Ол аңыздың ар жағын екенін білесіңдер ғой деп. Күлітті қояды. Бізге енді түсіндірем, бізбен сөз таластырып жолынан қалмайды. Себебі біз әр қайсымыздың өзіміздің білігіміз бар ғой енді бұл. Жа нағашымның 5-6 баласы бар, азан-қазан боламыз. Мұрат аға айтарыңыз бар ма? Айтар нәрсе көп қой. Дегенмен бір нәрсені тыңдармандардың есіне салып кеткім келіп отыр. Неліктен тарихты өркениетті жасаған көшпелілер дейтін ұғым бар да? Осы мынау ара қазақ мифологиясы, бұл көшпелілердің мифологиясы. Себебі көшпелілер малдың алғашқы, мысалы үшін біздің Қаратаудағы суреттер бар, жаңағы арқарды бағып жүрген, мысалы сексек ата дейміз, тау ешкіні бағып жүрген, сексек ата, арқарды бағып жүрген, шопан ата, тағы-тағы сол деп, сол мына далада малдың ең бірінші психологиясын толық түсініп, қолға үйрете алған тек қана көшпелілер. Екінші, сол малды бағатын болғаннан кейін, малдың қыстауы, сосын жайылымға дейін баратын, жайлауға баратын жолы, одан қайтатын жолы, осылардың барлығы ашық аспан астында өтті. Ар жағында аралас орман, жаңағы орыстар соның ішінде қалды. Мына жақта өте ыстық болды, ол халықтар сонымен, тұрмысымен араласып кетті де. Ал жаңағы тұтас мал шаруашылығының технологиясын толық меңгерген, оның және несін, психологиясын меңгерген. Сосын сол аттарына сәйкес, мүшел дейтін жыл санау жасаған 12, алтауы адал, алтауы арам, алтауы еркек, алтауы ұрғашы. Сол немен солар жасаған, сол психологиялық негіздегі мүшел жыл санауын жасаған. Аспанмен тікелей тілдескен бұл көшпелілер. Сондықтан да олардың ұғымы, мысалы бір ғана сөз, темір қазық деген сөз. Темір қазықтан бүкіл ғалам айналып жатыр. Оны түсінген, басқалар да оны полярная звезда дейді. Американдықтар да сол жаңағы полюстегі жұлдыз дейді. Олай емес ол. Ол бүкіл ғаламның темір қазығы. Соны бүкіл жұлдыз да, планета да, бәрі соны айналып жүрді. Осы аспантану ғылымы меңгергеннен кейін қалғандарын меңгеру ол қиын болған жоқ. Сондықтан да ол жер жүзін жаулады. Бірнеше рет тек қана Шумер даласына, мынау Африкаға дейінгі жерге, Үндістандағы дейінгі жерге 4 рет барған. Әр барғанда ол сол түркілік сөздер ол жерде қалған. Қайтып келген уақытта сол елмен ассимиляция тілімен араласып кеткенде олар өздері түсінбейтін сөздер көп, жаңағы ара қазақ мифологиясын шығаратын әрбір дәнді, дәнекті сол соның ішінен өз сөзімізбен алды. Сондықтан мынау тыңдармандар, немерелеріңізге, шөберелеріңізге дейік, осы аспан туралы аңыздарды, жұлдыздар туралы аңыздарды беріп бастасаңыз, көп нәрсеге олар өздігінен қызығып, Серікболдың мифологиясына да ене алады деп есептеймін. Бәрекелді. Естеріңізде осы. Бұл енді түйін сөз болды аға. 50 минут өте шығыпты. Мен бір нәрсе айтып кетейін. Бүгінгі таңда атқарылып жатқан қызметтер туралы. Былтыр жыл аяғында, қараша айында Қасым Жомарт Тоқаев президент осында келіп, елмен, халықпен, жұртшылықпен кездесіп, сонда бір ауыз сөз айтқан болатын. Серікбол Қондыбайдың шығармаларын ұлттық деңгейге көтеруіміз керек, соны дәріптеуіміз керек деп. Соған байланысты қазір президент әкімшілігінен 70-ге тарта пункт қабылданған шара келіп тұр. Бұл шара 3 жылға бөлінген, 23, 24, 25 жыл. Осылардың ішінде Маңғыстау облысына да қатысты 22 шара бар. Нақтылап айтқанда, ол білім басқармасы, мәдениет басқармасы, жоғарғы білім оқу орны арқылы іске асатын біраз шаруалар бар. Ал сонымен қатар ақпараттық министрлік, мәдениет министрлігі, жоғарғы ғылым білім министрліктері, сосын жоғарғы оқу орындары, музейлер, кітапханалар, осылар арқылы бүкіл республика 3 жылды Серікбол жылы деп жариялап, қазір жұмыстарын бастап кетті. Демек, алдағы уақытта да біздің Серікбол айлы шаралар жалғасады. Эфирімізде жалғасады деген сөз ғой. Соның алғашысы, міне ертең 30-шы наурызда Серікболдың несі өзінің бітірген жоғары оқу орны Әл-Фараби атындағы неде, университетте алғашқы халықаралық ғылыми конференция болайын деп жоспарланып жатыр. Бұйырса, соған
Kulaqta param, şaqırıp jatır. Birinci rett kulaq bolıp baratın bolıp atır, men burın içinde jürdim edim. Osı bası qoy, endi qanğan jerge qonaq bolıp bara beresiz. Endi o Simide ötip atır, muzey, kitapxanalar Murat arqılı baylanışqa çıqıptı. Qazalı, Qızılordanın Qazalı avdandıq bilim bölümü mektep oquşularının arasında ğılımı sayıs ötkizdi. Bizlerge baylanışqa çıqıp muzeyge, mağan, Balgenjege, Muratqa barlığına qabarlasıp aytır. Олар да тыпырлап бир шаралар жүрүп атыр. Аллага шүкүр. Шаралардын кордундысын, шаралардын өтүү барысын алдагы убакта миндеттерде биз эфирден алатын болабыз. Бул тарал алды да аңгыма жалгаса берет. 50 минут арене бул аздык этет. Зирк бул агабыздын эмгектерине шулу жасау үчүн ул тарал айтууда. Миң алгыс. Уактыңызды бөлүп осындай эфирге келгендериңизге биздин айтарыбыз таусылмап отуйбуз. Жаңа өтөткөндөй алдагы убакта тагы да өзүңүз менен кошабыз деген Ümitteyimiz Allah'a mandıqtı versin, amandı jasın. Evet. Eferde kayta görüşkenşe.